Жетінші тақырып – мемлекеттік бюджет. Бұл тақырыпта мемлекеттік бюджеттің мәні, қажеттілігі, негізгі формалары, бюджеттік жүйе, қаржылық механизм, бюджеттік механизм түсініктеріне тоқталамыз. Жалпы мемлекеттік бюджет деген термин мемлекеттің міндеттері мен функцияларын іске асырудың қаржылық қамтамасыз етуге арналған оның орталықтандырылған ақша қоры. Бюджеттің формасы ол қаржылық жоспар. Материалдық негізі орталықтандырылған қор, экономикалық негізгі жалпы экономикалық қарым-қатынас, заңнамалық белсендірілу заң. Қазақстан Республикасының бюджет кодексі 2008 жылдың 4-ші желтоқсанындағы нөмір 95-4 жарлығына сәйкес ұйымдастырылды. Бірінші сүретте көрсетіліп отырғандай, мемлекеттік бюджеттің сапалық сыныптамасы көрсетілген. Сапалық сыныптамасына сәйкес мемлекеттік бюджетке байланысты қондырма бөлігі және базис бөлігі қарастырылады. Қондырма бөлігіне сәйкес негізгі қаржы жоспары дейді. Яғни мемлекеттің алдағы қаржы саясатының негізін біріктіреді. Екіншісі мемлекеттің заңы, үшіншісі әлеуметтік экономикалық дамудың басқару негізі. Базистік бөлігі мемлекеттің орталықтандырылған ақшалай ресурстары, яғни бір орталықта, яғни мемлекеттік бюджетте жинақталған ақшалай қатынастардың жиынтығы және экономикалық категория. Қазақстан Республикасының бюджет жүйесін құрудың негізгі қағидаттары бар. Ол бюджет жүйесінің бірлігінің қағидаты, бюджеттің дербестігінің қағидаты, бюджеттің толымдылығының қағидаты, реалистік қағидат, транспаренттілік қағидаты, тиімділік пен нәтижелілік қағидаты, басымдылық қағидаты, жауапкершілік қағидаты және бюджеттің жариялылығының қағидаты. Бюджет түсінігі көптеген ұғымдармен сүйене отырып, келесі де түсініктемелерді қалыптастырады. Бюджет ол өз алдында жеке бір экономикалық категория. Ол мемлекеттің ақшалай қаражаттарының орталықтандырылған қоры. Ол экономиканы реттеуге арналған құрал. Экономикалық реттеуді бюджеттік механизм арқылы жүзеге асырады. Ол мемлекеттің негізгі қаржы жоспары. Ол барлық бюджетті қарым-қатынасқа қатысушылардың міндетті түрде орындайтын заң жобасы болып табылады. Бюджеттік механизм ол бюджеттік қатынастарды ұйымдастыруда мемлекеттің құрамдастырылған және пайдаланатын арнайы формалар кешені мен қаржылық қатынастардың қоғамдық іс-әрекет салалары, экономика салалары және елдің аумақтар арасында қайта бөлуді қамтитын әдіс-тәсілдердің жүйесі болып табылады. Құндылық бөлудің айрықша аумағы ретінде бюджет арнайы қоғамдық міндет атқарады, яғни ол жалпы мемлекеттік мүдделерді қаражаттандыруға қызмет етеді. Құндылық бөлудің айрықша аумағы ретінде бюджеттің келесідей арнайы белгілерімен сипатталады. Біріншіден, бөлулік қарым-қатынастың айрықша экономикалық формасы, яғни мемлекеттің жалпы ішкі өнімнің бөлігін жинау, оны қоғамдық мүддені қамтамасыз етуге пайдалануға арналған. Екіншіден, ұлттық экономика салалары, аумақ, экономика секторлары, қоғамдық іс-әрекет салалары арасында құндылықтарды қайта бөлуге арналған. Үшіншіден, құндылықты бөлудің ерекше бір кезеңін атқарады, яғни жалпы қаржылық қарым-қатынас, тауарлық ақша қатынаспен тығыз байланысты болса, бұл арада құндылық бөлу туралы формадағы ішкі өнімнің қозғалысына тікелей байланысты емес, және одан белгілі бір мөлшерде бөлек атқарылады. Төртіншіден, бюджеттік бөлу пропорционалды мен формалары әртүрлі тарихи кезеңде мемлекеттің әлеуметтік-экономикалық дамуының сұранысы мен міндеттемелері бойынша анықталады. Бесіншіден, бюджеттік бөлу аумағы қаржы жүйесінің басқа да тізбектерімен өзара байланысты. Бірақ олардың арасында бюджеттік бөлу бастапқы жағдайда, себебі ол экономикалық құндылық құрылымы мен экономикалық және әлеуметтік дамудың негізгі бағыттарына ақша қаражаттармен қамтамасыз етуге әсер етеді. Бюджеттік қор, яғни бюджет ресурстары, ол мемлекет тарапынан оның жалпы мемлекеттік функцияларын орындауға арналған, құндылық бөлу сатыларынан өткен, объективті экономикалық формадағы қоғамдық өнім мен ұлттық табыс қозғалысының белгілі бір бөлігін құрайды. Заңнамаға сәйкес мемлекеттік бюджеттің екі негізгі бабы бар: кірістері мен шығыстары.
Бюджет кодексін сәйкес, бюджет құрылымы мынадай бөліктен тұрады. Біріншісі – кірістер, яғни кірістерге салықтық түсімдер. Салық кодексін сәйкес, бүгінгі таңда салықтардың 13 негізгі түрі бойынша бюджетке түсетін түсімдердің жиынтығы. Салықтық емес түсімдер, негізгі капиталы сатудан түскен түсім, яғни мемлекеттің қарамағындағы активтерді сату есебінен бюджетті толықтыру. Ресми трансфертік төлемдер, басқа әртүрлі халықаралық мемлекеттерден немесе халықаралық қаржылық ұйымдардан қайтарымсыз бағытта бөлінетін төлемдер болып табылады. Екіншіден шығындар. Қазақстан Республикасының бюджет кодексіне сәйкес мемлекеттік шығындардың бүгінгі таңда 13 негізгі бабы бар. Мысалы, жалпы сипаттағы мемлекеттік шығындар, білім беруге жұмсалатын шығындар, денсаулық сақтау, мәдениет, спорт, туризм және ақпарат кеңістігін игеруге бағытталған шығындар, әлеуметтік көмек және әлеуметтік жәрдемақы, сәулет құрылысы және қала құрылысы, көлік және коммуникация, әскери шығындар, қорғанысқа байланысты жұмсалатын шығындар, ауыл шаруашылығы, су шаруашылығы, балық шаруашылығы, мына бөлінетін шығындар және басқа да экономикалық бағытты шығындар болып табылады. Үшіншісі операциялық сальдо, төртінші таза бюджеттік кредит беру, яғни бұл уақытта қатынастар бюджеттік кредиттерді беру және бюджеттік кредиттерді өтеу болып табылады. Өтелген бюджеттік кредиттер мен берілген кредиттердің арасындағы айырма таза бюджеттік кредит көрсеткішін шығарады. Бесіншіден қаржы активтеріне жасалатын операциялар бойынша сальдо, яғни қаржылық активтерді сатып алу және сату барысында пайда болған негізгі айырма. Алтыншы бюджеттің тапшылығы немесе профициті, яғни мемлекеттік бюджеттің жетіспеушілігі немесе мемлекеттік бюджеттің артықшылығы. Жетінші бюджет тапшылығын қаржыландырудың көздері, яғни мемлекеттік бюджеттің тапшылығы болған уақытта қаржыландыратын негізгі көздері. Оларға қарыздар түсімі, қарыздарды өттеу, бюджет қаражат қозғалысыны және ақша эмиссия болып табылады. Экономикада мемлекеттік бюджеттің функциялары екіге бөлінеді: бөлу және бақылау. Бөлу функциясы ақша қаражаттарын мемлекет бюджеттен немесе республикалық бюджеттен жергілікті бюджеттерге ақша қаражаттарын бекітілген сметаға сәйкес бөлу болып табылады. Екіншісі бақылау функциясы, яғни республикалық және жергілікті бюджеттерден бөлген ақша қаражаттарының мақсаттылы жұмсалуына әртүрлі қаржылық органдардың бақылау жасау процесі. Қаржы категориясына қарағанда бюджет ерекше категория, оған келесідей негізгі функциялар атқаруы тәнті. Ол ұлттық табысты қайта бөледі, әлеуметтік саясатты қаржымен қамтамасыз етеді, экономиканы реттейді және ынталандырады, ақша қаражаттарының орталықтандырылған қорын қалыптастыру мен пайдалануға бақылау жүргізеді. Бюджет функциялары дәл айтсақ, бюджеттік салық саясаты функцияларымен қорытынды түрде келесідей ұқсайды: нарықтан тыс қызмет көрсету, кірістерді қайта бөлу және мемлекеттік бақылауды іске асыру процесі. Бюджеттің ерекшеліктері ретінде келесілерді атауға болады. Бюджет мемлекеттің қолында ұлттық табыстың бір бөлігін оқшаландыруға байланысты қайта бөліс қатынастарында ерекше экономикалық формасы мен табыстың сол бөлігін бүкіл қоғам мен оның әрбір аумақтарының мұқтаждықтарын қамтуға пайдаланады. Бюджет арқылы ұлттық табыс немесе сирек ұлттық байлық экономика салалары, ел аумақтары мен қоғамдық байлық экономика салалары, ел аумақтары мен қоғамдық іс-әрекет салалары арасында қайта бөліс атқарылады. Бюджет қайта бөліс пропорционалды қаржының басқа буындарына қарағанда көбінесе ұлғайтылады, қайта өндірістің жалпы мұқтаждықтарын және қоғам дамуының әр тарихи кезінде оның алдында тұрған міндеттемелерімен анықталады. Бюджетті қайта бөліс аумағы мемлекеттік қаржы құрамында орталық орынды қалайды. Себебі бюджет қаржының басқа буындарымен салыстырғанда бастапқы дәрежеде. Мемлекеттік бюджеттің басқа қаржы буындары арасында орны мен мәнін келесі анықтауға болады. Біріншіден, бюджеттің қаржы жүйесінің басқа буындардан айырмашылығы, ол қоғамның экономикалық және әлеуметтік дамудың негізгі бағыттарында пайдаланатын қоғамдық өнімнің бір бөлігінің айналымымен байланысты бөлініс қатынастарының кең комплексінің бейнеленуі. Бұл мемлекетте бюджет арқылы барлық ел аумақтарының құндық бөлініс процесі
орталықтандыра басқаруға мүмкіндік береді. Екіншіден, бюджет барлық кірістер мен шығыстардың басқа баланстары, қаржы жоспарлары, несиелік және кассалық жоспарлармен тығыз байланысты. Үшіншіден, мемлекеттік бюджет қалыптастыру процесінде макроэкономикалық, қаржылық және өндірістік көрсеткіштер талданады және анықталады. Қаржы несие жүйесінің барлық буындарының байланыстары үйлестіріледі. Сонымен қатар экономикалық және әлеуметтік даму көрсеткіштері қаржы және несие ресурстарымен тұжырымды қиыстыруға жетеді. Қаржылық ресурстарды бюджет арқылы бөлудің қоғамдық өндіріске әсері сандық және сапалық жақтарымен сипатталады. Сандық жағы бюджет арқылы қайта бөлінген қаржы ресурстарының үйлесімдері мен деңгейі бойынша бөлінеді. Қаржы ресурстары түсінігі ақша қаражаттарының жиынтық қоры болғандықтан, олардың өсуінің негізгі факторы болып, жалпы ұлттық табыстың ұлғаюы табылады. Мемлекеттің қаржы ресурстарының сандық мөлшері жиынтық қаржы баланста көрсетілуі мүмкін. Мұндай баланста бюджеттік жүйенің барлық ресурстарымен қоса ұлттық қор ресурстары мен барлық меншік формасындағы шаруашылық субъектілерінің ресурстары жатады. Бюджет арқылы бөлінетін қаржы ресурстарының экономикаға тигізетін әсерін сапалық сипаты келесіде сипатталады. Біріншіден, мемлекеттік бюджетті қаражаттар салымының бағыттарын пайдаланады. Екіншіден, мемлекет осы қаражаттарды экономикаға дамудың қосымша ынта ретінде және оларды жұмылдыру мен елдің экономикалық өсуін жетілдіру, өндіріс тиімділігін жоғарылатуға жұмсау әдістерімен қолданылады. 8-ші тақырып. Мемлекеттік бюджеттен тыс қор. Бұл тақырыпта үш негізгі сұрақты қарастырамыз. Бюджеттік тыс қорлардың мәні, Қазақстан Республикасының бюджеттік тыс қорлары, 3-ші Қазақстан Республикасының ұлттық қоры. Жалпы бюджеттен тыс қорлар мемлекеттің қаржы жүйесінің маңызды буыны. Мемлекеттің қатаң белгілі бір мақсаттарға пайдаланатын және заң жүзінде қалыптастыруының бекітілген көздері бар ақшалай ресурстардың жиынтығы. Экономикалық категория ретінде бюджеттен тыс қорлар бір қатар қоғамдық қажеттіліктерді қанағаттандыру үшін мемлекет тарапынан қаржы ресурстарын қайта бөлу және пайдалану жөніндегі қатынастар болып табылады. Бюджеттен тыс қорлардың жіктеудің екі негізгі белгісі бар. Біріншісі, мақсаттық арналым бойынша экономикалық, яғни бұл экономиканың дамуына жұмсалатын шығындардың жиынтығы. Әлеуметтік қор ретінде міндетті әлеуметтік сақтандыру қоры, яғни халықтың белгілі бір құқықтары мен мүдделерін қорғауға бағытталған. Ғылыми зерттеу және мысалы ұлттық инновациялық қор, ұлттық инвестициялық қор сияқтыларды атауға болады. Экологиялық, яғни қоршаған ортаға зиян келтірген уақытта оның зардаптарын жоюға бағытталған қорлар және мәдени арналымы бар бюджеттен тыс қорлар. Екінші белгісі жіктеудің басқару деңгейіне қарай мемлекет аралық, яғни бұл отандық және шетелдік мемлекеттердің қатысуымен немесе халықаралық бюджеттен тыс қорлардың әртүрлі мемлекеттердің қаржы қаражаттарын басқару жүйесіне қатысуы. Мемлекеттік, яғни бюджеттен тыс қор мемлекеттік деңгейде бір орталықтан басқару процесі. Үшінші, өңірлік немесе жергілікті, яғни бюджеттен тыс қордың белгілі бір аумақта мамандануы. Бюджеттен тыс қорлардың жалпы көздері уақытша және тұрақты болып бөлінуі мүмкін. Бюджеттен тыс қорлардың ақша қаражаттарын жұмсаудың негізгі бағыттары. Жарғылық қызмет, яғни жарғылық капитал қалыптастырған уақытта оның негізгі қызметтерінің бағыттары. Артық ақшалардың белгілі бір үлесін қаржы активтеріне салу, яғни инвестициялық процесі. Үшінші, коммерциялық қызмет, яғни табыс табуға бағытталған қызмет. Бюджеттен тыс қорларды қаржыландырудың негізгі көздеріне мыналарды атауға болады. Арнаулы мақсатты салықтар, қарыз және ақшалы заттар лотерея өткізу есебінен, бюджеттен берілетін субсидиялар есебінен, қосымша анықталған кірістер мен үнемделген қаржы ресурстары, ерікті жарналар мен заңи және жеке тұлғалардың қайырымдылықтары. Бюджеттен тыс қорлардың көмегімен мынадай негізгі мәселелерді шешуге болады.
отандық кәсіпорындарды қаржыландыру, қаражаттандыру, несиелендіру жолымен өндіріс процесіне ықпал жасау. Арнайы белгіленген көздермен қоршаған ортаны ластаған үшін айыппұлдар есебінен қаржыландыра отырып, табиғатты қорғау шараларын қамтамасыз ету. Зейнетақылар, жәрдемақылар, жалпы әлеуметтік инфрақұрылымды қаражаттандыру және қаржыландыру жолымен халыққа қызмет көрсетуге, қарыз беруге, соның ішінде мемлекеттерін қоса шетелдік әріптестерге беруге болады. Қазақстан Республикасының бюджеттен тыс қорлардың ішінде ең ірілері ретінде мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорын атап өтуге болады. Қор қызметінің негізгі мақсаты Қазақстан Республикасында міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесін енгізу, әлеуметтік аударымдардың сақталуы мен мақсатты жұмсалуын қамтамасыз ету болып табылады. Қор жарғылы капиталының мемлекеттің 100% қатысуымен Қазақстан Республикасы үкіметінің 2004 жылғы 27 ақпанындағы нөмірі 237 қаулысына сәйкес құрылды. Қордың негізгі қызметтері: әлеуметтік аударымдарды шоғырландыруды жүзеге асыру, міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысушыларға, асыраушысынан айырылған отбасы мүшелерін қоса алғанда, әлеуметтік тәуекел туған жағдайда әлеуметтік аударымдарды жинап, әлеуметтік төлемдерді төлеуді жүргізеді. Қазақстан Республикасының ұлттық банкі арқылы қаржы құралдарына қор активтерін орналастыру жолымен инвестициялық қызметті жүргізеді. Келесідей суретте әлеуметтік сақтандыру қоры акционерлік қоғамының басқаруының негізгі формалары көрсетілген. Басқару процесіне жоғарғы органы, яғни жалғыз акционер мемлекеттің қатысуы, басқару органына директорлар кеңесі және бекітілген әртүрлі стратегиялық және мақсатты бағдарламаларды жүзеге асыруға бағытталған атқарушы орган бар. Атқарушы орган ретінде бекітілген қор президенті атқарады. Әлеуметтік сақтандыру қоры төлейтін төлемдердің ішіне еңбек ету қабілетінен айырылып жатқызуға болады. Егер медициналық әлеуметтік сараптама сізге еңбек ету қабілетінен айырылу дәрежесін белгілесе, мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақыдан басқа сіз еңбек ету қабілетінен айырылу бойынша әлеуметтік төлемақы алуға құқылсыз. Еңбек ету қабілетінен айырылу бойынша әлеуметтік төлемақының мөлшері орташа еңбек ақы мөлшеріне, еңбек ету қабілетінен айырылу дәрежесіне және міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесінің қатысу өтіліне байланысты. Келесі төлемнің түрі асыраушының айырылуына байланысты төленетін төлемдер. Мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақыдан басқа қайтыс болу немесе сот хабар-ошарсыз кетті деп таныған жағдайда адамның асырауында болған отбасы мүшелеріне асыраушынан айырылуына байланысты әлеуметтік төлемдер тағайындалуы мүмкін. Асыраушынан айырылуына байланысты әлеуметтік төлемдер орташа еңбек ақысына, асырауында болған адамдардың санына және міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысу өтіліне байланысты болады. Келесі төлемдердің түрі жұмысынан айырылу, жұмысқа орналастыруға көмектесу, кәсіптік дайындау, жергілікті бюджет есебінен қоғамдық жұмыс беруден басқа, егер сіз үшін 6 айдан кем емес уақыт әлеуметтік аударымдар жүргізілсе және сіз жұмыссыз ретінде ресми тіркелсеңіз, сіз жұмысыңыздан айырылуына бойынша әлеуметтік төлем алуға құқылысыз. Келесі төлемнің түрі жүктілігі немесе босануына байланысты төленетін төлемдер. Әлеуметтік төлем бір рет төленеді және ол әйелдің соңғы 12 айда тапқан табыстарының орташа мөлшерімен тағайындалады. Қалыпты босанған жағдайда орташа айлық табыстың 4,2 коэффициентіне көбейтіледі, ал ауыр босанған жағдайда оны 2 немесе одан да көп бала туған жағдайда орташа айлық табыс 4,7 коэффициентіне көбейтіледі. Ядролық сынақ өткізілген өңірлерде тұратын әйелдер үшін 5,7 мөлшерде және 6,2 коэффициенттер қолданылады. Жаңа туған баланы асырап алған жағдайда коэффициент 1,9% құрайды. Келесі төлемнің түрі әлеуметтік төлемді алушы нәресте күтімі үшін. Бала күтіміне төленетін әлеуметтік төлем ай сайын төленеді және әйелдің соңғы 24 айдағы орташа табысының 40% мөлшерінде тағайындалады.
Бұл ретте әлеуметтік төлемнің ең жоғарғы мөлшері, ең төменгі еңбекақының 10 еселенген мөлшерінің 40%-нан аспауы керек. Ал әлеуметтік төлемнің ең кіші ер бала күтіміне төленетін мемлекеттік жәрдемақы мөлшерден кем емес мөлшерде тағайындалады. Келесі бюджеттен тыс қор ұлттық инновациялық қор. Акционерлік қоғамы Қазақстан Республикасы үкіметінің ұлттық инвестициялық қор акционерлік қоғамы туралы 2013 жылғы 30 мамырындағы нөмір 502 қаулысы бойынша мемлекеттік жарғылық капиталда 100% қатысуымен құрылды. Және индустрия және жаңа технологиялар министрлігінің ведомствосына қатысты ұйым болып табылады. Қордың негізгі мақсаты инновациялық дамудың координациясын қамтамасыз етуге жәрдемдесу және мемлекеттік қолдау шараларын ұйымдастыру. Келесі бюджеттен тыс қор инвестициялық қорлар. Қазақстан Республикасының инвестициялық қорлар туралы 2004 жылғы 4 шілдедегі нөмір 576 бұйрығына сәйкес құрылды. Қазақстан Республикасында инвестициялық қордың мынадай негізгі түрлері бар. Бірінші акционерлік инвестициялық қор, екіншісі ашық, аралық және жабық нысанда құрылуы мүмкін инвестициялық пай қорлары жұмыс істейді. Қазақстан Республикасының ұлттық қоры. Ұлттық қордың негізгі мақсаты тұрақтандыру функциясы, республикалық бюджеттің әлемдік баға конъюнктурасына тәуелділігін төмендету болып табылады. Ұлттық қордың негізгі міндеттеріне экономикадағы басты артық мұнай долларын шығару, теңге бағамына және инфляцияға қысымды тежеу, сондай-ақ табиғи ресурстарды пайдалануды оңтайлы жоспарлау арқылы макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету болып табылады. Келесі тақырып – мемлекеттік кредит және мемлекеттік борыш. Төрт негізгі сұрақ қарастырамыз. Мемлекеттік кредиттің мәні, мемлекеттік кредиттің нысандары мен әдістері, халықаралық мемлекеттік кредит, мемлекеттік борыш және сыртқы мемлекеттік борышты басқару экономикалық салдары. Мемлекеттік кредит жалпы мемлекеттік қаржының басты буындарының бірі және кредит қатынастарының жиынтығы. Бұл қатынастарда мемлекет несиегердің де, қарыз алушының да, гаранттың да рөлінде көрінуі мүмкін. Мемлекеттік кредиттің ерекшелігі қарызға берілген қаражаттардың қайтарымдылығында, мерзімділігінде және ақылылығында. Мемлекеттік кредиттің жеке кредиттен айырмашылығы. Жеке кредит өндірістік мұқтаждықтар үшін жұмылдырылады. Мемлекеттік кредит өндірістік және өндірістік емес мұқтаждықтар үшін жұмылдырылады. Жекеше кредит несиелік капиталды жұмылдырады. Мемлекеттік кредит төлем және сатып алу қаражаттарын жұмылдырады. Жекеше кредит капиталдың қолдану сферасын кеңейтеді, мемлекеттік кредит капиталды қолдану сферасын тарылтады. Мемлекеттік кредит ақша қаражаттарын қайта бөлу функциясын және реттеуші функциясын орындайды. Мемлекеттік кредиттің рөлі халықтың, кәсіпорындардың, ұйымдардың уақытша бос қаражаттарын жұмылдырудағы мүмкіндіктеріне және олардың мемлекеттің кезек күттірмейтін мұқтаждықтарын қаржыландыруға бағыт жасайды. Мемлекеттік кредиттің көздері кәсіпорындарда, банктерде, зейнетақы қорларында, сақтық қорларда халыққа пайда болатын уақытша бос қаражаттар. Мемлекеттік кредит ресурстары мемлекеттік бюджет тапшылығын қаржыландыру үшін ұлттандырылған және аралас кәсіпорындарға жұмылатын күрделі жұмсалымдарды жұмылдыру, биліктің жергілікті органдарының шаруашылық органдарын қаржыландыру, елдің ақша айналысын реттеу үшін пайдаланады. Келесі суретте мемлекеттік кредит пен мемлекеттік борыш сыныптамалары көрсетілген. Нысандарына байланысты бұл қатынас кредиттің үш негізгі түрі бар: ішкі, сыртқы және шартты. Мемлекеттік қарыздар нәтижесінде мемлекет белгілі бір мезгілде және белгілі бір ақыға ақша қаражаттарының белгілі бір сомаларын алатын мемлекет пен заңды және жеке тұлғалардың арасындағы қарыз қатынастары. Қарыздың салықтан айырмашылығы. Қарыздар ерікті сипатта және мәжбүрлеудің бүркемелі нысанында болса, ал салықтар мәжбүрлеуге ие сипатында және мәжбүрлеудің анық нысанында болады.
Қарыздарды жүктеудің бірнеше белгілері бар. Бірінші белгісі қарызды өтеу мерзімі бойынша. Қысқа мерзімді 1 жылға дейін, орта мерзімді 1 жылдан 5 жылға дейін, ұзақ мерзімді 5 жылдан жоғары болып келеді. Екінші белгісі бойынша орналастыру орны бойынша. Ішкі қарыздар, яғни ол мемлекеттің азаматтары мен шаруашылық субъектілерін тартылған ақшалай ресурстар. Екінші сыртқы қарыздар, яғни халықаралық қаржылық институттардан немесе басқа мемлекеттерден тартылған ақшалай ресурстар. Келесі белгісі эмитентіне қарай үкіметтің қарыздарында және биліктің жергілікті органдарының қарыздары болып бөлінеді. Табыстылық түрлері бойынша пайыздық, яғни ол бойынша қарыз иелері жыл сайын тең үлеспен бекітілген мөлшерлеме бойынша тұрлаулы табыс алады. Ұтыс немесе лотереялық табыс облигацияларының өтеу тиражы немесе 30 тиражы шыққанда төленеді. Халықаралық мемлекеттік кредит халықаралық экономикалық қатынастар сферасындағы елдің материалдық ресурстарының қозғалысы мемлекет дүниежүзілік қаржы рыногында борышкер немесе несиегер ретінде болатын қаржы қатынастарының жиынтығы болып табылады. Халықаралық кредиттің дамуына мынадай негізгі факторларға байланысты. Еңбек өндірісінің халықаралық бөлінісі мен экономикалық бірігуі, өндірістің мамандандырылуы, қауымдасуы, елдің табиғи ресурстары және жұмыс күшімен әртүрлі қамтамасыз етілуі, жеке елдердің экономикалық дамудың біркелік еместігін жеңіп шығудың қажеттілігі, дамушы елдерге экономикалық көмек көрсетудің қажеттігі, дамушы елдердің дамыған елдердің сауда-экономикалық ынтымақтастығы. Халықаралық кредитке берілетін мемлекеттік кредит ресурстары қорланым қорларына жататын мемлекеттік бюджеттің қаражаттарынан ұжымдық немесе қорлардың қаражаттары есебінен мемлекеттік кәсіпорындар мен ұйымдардың қаражаттарынан тұрады. Кредитті өтеу қабілетін бағалау үшін әртүрлі халықаралық рейтингтік агенттіктер елдің несие рейтингін әзірлейді. Бұл орайда мына негізгі факторларға назар аударылады. Демократиялық саяси жүйенің жасаудағы прогресс, қаржылық тұрақтылыққа және экономикалық өсудегі жеткен жетістіктері мемлекеттің, нарықтық экономикадағы көшудегі прогресс, сауда ағындарын қайта бағалау. Мемлекеттік борыш бұл алынған немесе белгілі бір күнге өтелмеген мемлекеттік қарыздардың сомасы болып табылады. Орналастыру рыногына, қарыз валютасына және басқа сипаттамаларына қарай мемлекеттік борыш, мемлекеттік ішкі және сыртқы борыш болып бөлінеді. Сондай-ақ күрделі және ағымдағы мемлекеттік борыш болып бөлінеді. Күрделі мемлекеттік борыш деп мемлекеттің шығарылған және өтелмеген борыш қорлық міндеттемелерінің бүкіл сомасын айтады. Ағымдағы мемлекеттік борыш белгілі бір уақыт мерзіміне мемлекеттің борыштарының жиынтығы болып табылады. Мемлекеттік борышты міндетті түрде басқару қажет. Ол мемлекеттің өзі оның кепіліндегі алынған борышқа қызмет көрсету, оны жоспарлы өтеу, жаңа қарыздарды тарту мен жүзеге асырудың шарттарын жасау жөніндегі мемлекет шараларының бүкіл спектрі, мемлекеттің оған уәкілет органдар арқылы ұтымды және тиімді қарыз алуды қамтамасыз ету және мемлекеттік кредитке қызмет көрсетудің құнын оңтайландыру жөніндегі қызметі. Басқару келешекте макроэкономикалық қиыншылықтардан және төлем балансының проблемалардан аман болу мақсатында жүзеге асырылады. Бұл орайда борыш мониторингі, борышты есепке алу, талдау және қалыптастыру, өзгерту және оған қызмет көрсету процестерін қадағалап, бақылап отыру жөніндегі уәкілеттік органдарының қызметі ретінде мемлекеттік борыштың мониторингі жүзеге асырылады. Үлкен көлемде мемлекеттік борыш мемлекетті банкроттыққа ұшыратпайды. Өйткені мынадай іс-әрекеттер қолданылуы мүмкін. Бірінші іс-әрекет – қайта қаржыландыру. Бұл төлем мезгілі жеткен облигацияларды өтеу үшін практикада үкімет шығыстарды қысқартпайды және салықтарды көтермейді. Ол өзінің борышын қайта қаржыландырады, яғни жаңа облигацияларды сатады және түсім ақшаны өтелетін облигацияларды ұстаушыларға төлеу үшін пайдаланады. Екінші жолы – салық салу. Үкіметтің салық салуға және оларды жинауға құқығы бар.
қаржылық күйреу кезінде немесе экономикалық дағдарыс уақыттарында жекеше шаруашылықтар мен корпорациялар салық жинау есебінен кірістер ала алмайды, ал үкімет ала алады. Сөйтіп, жекеше шаруашылықтар мен корпорациялар банкроттауы мүмкін, ал үкімет банкроттанбайды. Үшінші жолы – ақша жасау. Борыштың негізгі сомасын және пайыздарды төлеу үшін үкіметтің ақша басып шығаруға мүмкіндігі бірақ мұның инфляциялық нәтижесі болады. Яғни ақша массасының айналыстан тым артып кетуі экономикадан инфляцияға ұшыратуы мүмкін.